Қалайсыздар? Мен екінші бөлім отбасы деген тағы екінші бөлімін түсіретін боламын. Ал біз бастаймыз. Достар, тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Тез-тез жеп алыңдар, қыздарым. Папасы мен саған. Мен өзіме жұмыртқамен жеймін. Болды, мен мына жаққа қойып кетем. Мен жұмысқа кеттім, сендер өздерің іше беріңдер. Иә, иә. Жұмысыма бүгін мынаны киемін. Енді жиналыс болғанда мынаны киемін ғой. Өзіме су бутылкамды алып кетейін, әйтпесе енді шөлдеймін ғой. Кеттім мен, пока. Пока, Аликош. Аликош деппін ғой, Ералы. Деп кетіп қалады папасы. Тез жеп алыңдар, қыздарым. Тез-тез. Қызым, сен неғып отырсың? Мама, мен печеньемен мына жей беремін. Ой, тез болыңдаршы, жеңдерші әйтеуір. Печенье жейсіңдер ме? Саған тамақ әзірлеуді ұмытып кеттім, қызым, иә? Жей салшы енді. Мама, болды мен. Мына қойып ал. Енді бар, киініңдер тез, тез, тез. Мен де киінем, бала киініп тұр. Балам, сен асықпай жей бер, е? Ама, мен тауысып қойдым. Столдың үстіне қоя сал. Тез, қыздарым, киініңдер, асығамыз қазір. Тез болыңдар, еще автобуспен бару керек бізге. Мен киініп болдым, қыздарым. Жүрейін, мама. Тез, апатай, киініп ал. Бұл сенікі болған ғой, мына менікі. Рахат саған, тез киініп аласың. Апатай, авадогын кимейсің ба? Кием, конечно. Или кимеймін. Жарасса кием, жараспаса кимеймін. Жараспайды, бұны үйге кием. Мен өзімнің сумкамды алайын. Менің сумкам қайда? Апатай, тағы ұмыттым ба? А, мен колледжге барады екенмін ғой, мен сенімен бірге оқымаймын ғой. А, иә? Мен өзіммен бірге ақша алып кеттім. Балам, жүр кеттік. Мен садикке апарып тастаймын баланы. Сен өзің бара бер, қызым. Жарайды, мама. Колледжге өзің бара бер. Енді мен бастықпын ғой. Тез, қызым, кеттік. Мама, неге біз басқа мектепке көшпейміз? Ой, менің жағым. Сен жағың ба, точно? Иә. Мыналарын да алып кет. Қазір. Қызым, не болды? Мама, мына жағымыз қой, вообще мен колледжге кіріп кеттік қой екеуміз. О, қызым, айтпайсың ба колледжге кіріп кеттік деп? Әйтеуір мына апатайымның жағы ғой. А, полкасы ғой. Біз колледжге кіріп кетіппіз, достар, кешіріңіздер. Қызым, кірдік, мен мына жаққа істеймін. Сүйдім, пока. Пока, мама. Мама, маған мен, не дейтін еді, қағаздарымды көшіріп, сосын дұрыстап 5 қойып бересіз ба? Иә, қызым, әлі сабақ бастаған жоқ қой. Қазір дрың деп соққан соң басталады, ше? А? Дрың деп соқпай ма? Сосын бастамай ма? А, иә? Иә, папа. А, папа деппін ғой, ой. Мама, па. Мама, не болды, қызым? Сұрай бермеші, мама деп. Мына жақтарда, достар, мен балдар болады. Так, достар, қандай бала болсын? Қазір ойланамын. Апай, сабаққа келдік қой, как раз. Отыршы, мен сен мына жақта отырасың. Дырың. Қызым, бар тез сабағыңа. Жарайды, мама. Саламатсыз ба, апай? Саламатсың ба? Неге кешігіп келдің? Ой, кешіріңіз. Жарайды. Шығарыңдар, балалар. Бірақ әлі қоңырау енді соғылды ғой. Отырыңдар, балалар. Кімнің телефонын звондап жатыр? Дос балалар, мына бір қосу бірге кім шығады? Апай, мен, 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 мен. Жоқ, Милана. Не? Дұрыс. Отыра ғой. Достар, үшінші бөлімін сосын түсіремін.